Бізде оқшауландық, бірақ бұл жұмысқа кедергемес. Ең үздік, озық және тиімді технологиялармен таныстығымызды жалғастырамыз. Бұл Хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, сіздермен бірге мен Жамбыл Зинолла. Қытайдың Long March 5B ракета тасығышының жаңа модель әуеге көтерілді. Оның бортына жерге қайтатын капсула мен пилоттар басқаратын ғарыш кемесінің жаңа модель орналастырылды. Бұл Қытайдың ғарыштық бағдарламасының үшінші кезеңі. Алып ракета Хайнань аралындағы Вэньчанг ғарыш орталығынан ұшырылды. Орташа есеппен 500 секунд уақыттан кейін бортында жерге қайтуы тиіс модуль тиелген, экипажсыз ғарыш кемесі ракетадан бөлініп жоспарланған орбитаға шықты. Long March 5B ракеталары ғарыш бағдарламасын жүзеге асыру үшін арнайы жасалған. Осы арқылы орбитаға Қытай ғарыш станциясының модульдері жеткізіледі. Long March 5B, Long March 5-тің жетілдірілген моделі. Ұзындығы 53,7 метр. Жанар жағармай ретінде экологиялық таза пропеллентер қолданылады. Одан басқа сұйық оттегі, сұйық сутегі мен керосинді қолданады. Ракетаның ұшар кездегі салмағы 850 тонна, және ол ғарышқа қосымша 22 тонна жүк жеткізе алады. Ендеше Long March 5B-ді Қытайдың ауыр жүк тасымалдағыш ракетасы деп айтуға негіз бар. Сарапшылардың айтуынша алғашқы ұшу кезінде ракетаның конструкциясы тексеріледі, кейбір функциялар мен сипаттамасы тағы бар, және қазіргі сәтте Қытай ғарыш станциясын құрылысы басталғанын айту керек. Алдағы 2-3 жылдың көлемінде әлі де 11 ракета ұшырамыз. Осылайша негізгі элементтер мен ғарыш станциясының технологиясын тексеру көзделген. Ал Қытай ғарыш станциясының құрылысы басталған кезде Вэньчан ғарыш айлағынан 7 миссия аттанады. Ракеталарға ғарыш станциясының негізгі және эксперименталды модульдерін тиейміз. Сарапшылардың сөзіне сенсе, Қытай Халық Республикасы үкіметінің жоспар бойынша ғарыш станциясының құрылысы 2022 жылы аяқталуы тиіс. Еуропа ғалымдары мен инженерлері Мысыр Перғауынын ғарышқа ұшырды. Біз Хеопс телескоп жайлы айтып отырмыз. Ол орбитаға шығып, біздің галактикадан мыңдаған жұлдыздар жүйесі қашықтығында орналасқан экзопланеталарды зерттейді. Characterizing Exoplanet Satellite, немесе Хеопс, 2019 жылдың 1990 айында 3 жылдық миссиясын бастап кетті. Союз СТА ракета тасығышы Францияның Гвиана аймағындағы Куру ғарыш айлағынан ұшырылды. Кейін фрегат МТ блогы арқылы телескоппен қоса 4 спутник орбитаға шығарылды. Енді Еуропа ғалымдарының айтуынша орбитадағы сынақ жұмыстары сәтті өтіп, зерттеу аппараты іске кіріскен. Еуропа ғарыш агенттігінің ақпараты бойынша спутник жарық жұлдыздарды зерттеумен айналысады. Олардың жүйелерінде планеталар болуы мүмкін. Телескоп алдымен көлемі Нептуннан аспайтын планеталарды зерттейді. Сөйтіп ғалымдар Хеопс жіберген ақпаратқа сүйене отырып, сол планеталардың тығыздығын анықтап көрмекші. Бұл тыңғылықты жүргізілетін зерттеу жұмыстарының алды болмақ. Телескоп жарық жұлдыздарды назарда ұстайды. Осылай ғана ол планеталардың көлемін анықтай алады. Негізгі мақсат бұрыннан белгілі 4000 экзопланетаның жүзін зерттеу. Олар күн жүйесінен тыс орналасқан, және қай планетада тіршілік көзі болғанын анықтауға басымдық беріледі. Хеопс миссиясы бұл Еуропа ғарыш агенттігімен бірі қатар Еуропа елдеріндегі ғалымдардың бірлескен жобасы. Енді біз шын мәнінде құнды дерекке қол жеткіземіз деген ойдамын. Ендігі жоспарға да тоқталып өтуге болады. Бәрі ойдағыдай өтсе, алғашқы зерттеу нәтижесімен келер жылдың жаз мезгілінде бөлсеміз деген ой бар. Ғалымдардың айтуынша, Хеопс алдымен жерге жақын орналасқан планеталарды зерттейді. Хеопс арқылы экзопланеталарды іздеудің қажеті жоқ. Керісінше, біз бұрын табылған планеталарды тыңғылықты зерттеуге күш салуымыз керек. Өйткені олар тіршілік етуге жарамды, жарамсызын білмейміз, міне соны анықтаймыз. Хеопс арқылы жиналған мағлұмат жер бетіне жеткізілген соң, Джеймс Уэбб телескоп арқылы өзге зерттеулер қолға алынады. Естеріңізге салайық, Джеймс Уэбб 2021 жылы орбитаға шығарылуы тиіс. Телескоптан келген ақпарат миссияның Мадридтегі операциялық орталығына, одан кейін Хеопстың Женевадағы операциялық орталығына беріледі. Екі өкілдердің айтуынша, осы арқылы ғалымдар келесі телескоптарды да ұшыру үшін тәжірибе жинақтап жатыр. Олар Платон мен Ариэл экзопланеталарын зерттейді. Жаңа телескоптар ғарышқа алдағы 10 жылдықта ұшырылады деген жоспар бар.